Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен осындай әдемі қоржынды бірге жасап үйренетін боламыз. Жасалу жолы өте оңай, уақытты көп талап етпейді, шығыны аз. Сондықтан да менімен бірге болыңыздар. Осындай сыйымды, әдемі қоржынды, кез келген мерейтойға арналған қоржынды бірге жасап үйренетін боламыз. Ал ендеше іске сәт, бірге бастайық. Ал ендеше қыздар бастайық. Бізге негізгі основасы бұл бізде қоржынның фетрдан жасалады. Сондықтан да қалың жұқа емес, қалың фетр керек болады. Астыңғы бөлігі диаметрі дөңгелектің 32 сантиметр. Содан кейін ұстағыштарының ені 3 сантиметр, ұзындығы 60 сантиметр. Содан кейін мынау ұзын, бізде ұзыннан ұзын, нақты ұзындығы бұл ненің фетрдің ені 1 метр, яғни қазір артығын тігіп болғаннан кейін қиып алып тастайтын боламыз. Сондықтан да мен нақты айта алмаймын қанша кететінін. Ал ұзындығы былайынан 37 сантиметр, 40 сантиметрге дейін ала берсеңіздер болады. Бұны қазір артығын мына кругты айналдырып тігіп алғаннан кейін артығын алып тастайтын боламын. Оны жұмыс барысында көресіздер. Сосын әдемілеуге өздеріңізде бар әртүрлі тастар. Оны қазір шетіне, үстіне жапсырып әдемілейтін боламыз. Сосын осындай әртүрлі жапсыратын әшекейлер. Содан кейін бізге үкі керек. Үкі не үшін керек? Қараңыздар, қазір мен ортасына осы қызды жапсыратын боламын. Бұл қыз полиграфияда шығарып алдым. Бүйтіп айтсаңыздар, мынандай самоклеющий қағазға десеңіздер, осылай шығарып береді. Бұл яғни өзі жабысады. Біз бұған все равно клей шеттеріне жағатын боламыз, но ортасына мынау өзі фетрға жабысып қалады. Ал үкіні, мына жерде шығып тұрған суреттегі үкіні алып тастап, осы үкіні орнына қойып әдемілеп жіберетін боламын. Содан кейін үстіне осылай тұсаукесер дегенді шығарып алдым. Бұл да самоклеющий, бұны да жапсыратын боламыз. Одан кейін кез келген атлас лентасы керек болады. Бұл қазір бізде қоржын тігілген кезде ортасына байлағыш ретінде керек болады. Ал осының барлығын дайындап алсаңыздар, енді қазір негізгі астыңғы бөлігін тігуге барайық. Ал қыздар, қараңыздар, мынау жаңағы біздің дөңгелегіміз, ал мынау жаңағы ұзын жолағымыз. Енді осы жолақты осы дөңгелекке айналдырып отырып тігеміз. Шеттеріне 1 сантиметр қашықтықта тіксеңіздер болады. Бірінші қазір орналастырып алайын. Фетр бүктеуге келетін болғандықтан бүктеп, айналдырып тігіп шыға беріңіз. Басталған жерге дейін. Ал енді қараңыздар қыздар, мінекей бағанағы бастаған жеріміз, енді осы басталған жерден шамамен 1,5 сантиметр артық, 2 сантиметр, 1,5 сантиметр артық тігіп өтеміз үстінен. Сосын қалғанын қиып алып тастайтын боламыз. Көз мөлшерімен тігіп өтсеңіздер болады. 1,5-2 сантиметр. Ал мінекей қыздар, қараңыздар, астына жаңағы ұзын жолағымызды тігіп алдық. Мінекей жолақтың ішінен 1-2 сантиметр артық үстінен тігіп жібердім. Енді қалғаны мінекей 2-3 сантиметрі артық қалды. Енді осыны қиып алып тастаймыз. Ендігі кезекте бұл жерді бізге тігуге келмейді. Енді бұл жерді біз ыстық клейдің көмегімен жапсырып шығамыз.
жапсырғанда ыңғайсыздық тудырғандықтан былайынан ішінен қолмен ұстап жапсырып жіберіңіздер. Ал мінекей қыздар, қараңыздар, толығымен жабысты. Мінекей іші барлығы көрдіңіздер ме? Маған ана камераға жұмыс істегендіктен ыңғайсыздық тудырып жатыр. Өйткені несі биіктігі үлкен болып тұрғандықтан осыны қатты басып жібереміз. Мына жердегі ізге лента жабыстырып жіберсек те болады. Ендігі кезекте қараңыздар, бұның біз дәл ортасын табамыз. Мінекей, мына мен ортаны бүйтіп тауып алайын мен қазір. Осылайынан себебі ана тігіс жерге лентаны жабыстырып жібергендіктен, мінекей дәл ортасын осымен есептейін. Мынау арт жағы болады. Енді осы жерге қазір біз байлайтын лентаны жапсырамыз. Шамамен байлауға бір 30-40 сантиметр қиып алсаңыздар жеткілікті. Бантик байлайтындай размерде болса болғаны. Мінекей былайынан алам. Мен көз мөлшеріне ала салдым. Шамамен 40 сантиметр болып қалуы. Қазір мен өлшеп жіберейін сіздерге. Даже 50-ден асады екен. Бір 55 сантиметр бұл жерде лентамның ұзындығы. Енді осыны жаңағы белгілеп алған ортаға жапсырып алам. Бұны қазір алдымен жапсырып аламыз. Содан кейін бір мәрте тігіп өтсеңіздер де болады. Қатты ұстау үшін әзірге тек жапсырып қоямын. Мінекей қыздар, қараңыздар, ортасына байлайтын лента жабысты. Енді осы лентадан жанынан 10-10 сантиметр қашықтықта енді ұстағыштарын жапсырып аламыз. Осы ұстағыштарын осылайынан екі жақ шетіне жапсырып алатын боламыз. Шамамен 10 сантиметр қашықтықта. Оны қазір өлшеп аламыз. Сегіз сантиметр ала берсек те болады. 8 сантиметр алайық. Сонда артық 3 сантиметр арғы кетеді. Мына жағынан да 8 сантиметр. Мынадан да 8 өлшейміз. Екі жағына қартай. 8. Енді осы жерге қазір мына ұстағыштарды жапсырып аламыз. Әзірге нақты ұсталынып тұру үшін примерно клейді жағамын. Сосын жабысты дегенде одан кейін осыларды тігіп өтемін. Негізі фетрді тікпесеңіздер де болады бір-біріне. Мына жерде астын тіктіңіздер ғой. Мына ұстағыштарды тікпесеңіздер де болады. Ол өз еріктеріңізде. Өйткені фетр мен фетр бір-біріне жабысқанда өте қатты ұсталынады. Так, енді екінші жағын. Осы жерлерді қазір сөмкенің ұстағыштарын тіккендей тігіп өтемін. Ол өз еріктеріңізде, жақсы ма? Сондықтан да мен бұны қазір жай өзім тігіп өтемін. Видеода көрсетпеймін. Себебі тігу тікпеу өз еріктеріңізде. Ең бастысы жақсылап жапсырсаңыздар болғаны. Енді екінші бетін дәл солай жапсырып шығамын. Ал мінекей қыздар, қараңыздар, екі мәрте айналдырып тігіп шықтым, әрі жапсырып қойдым. Бұл алдында бірінші жапсырғаным, себебі қозғалып кете бермесі үшін алдымен жапсырып алдым. Ендігі кезекте қараңыздар, дәл алдына, тең ортасы ғой, мінекей, дәл алдына осы қызды қазір жапсыратын боламын. Маған мына жерде қазір ыңғайсыздық тудырады енді. Сәл мен сіздерге қазір қалай жапсыру керек екенін көрсетіп жүрейін. Мысалға астынан ашсаңыздар, қағазды бүйтіп толығымен бірден ашып тастамаңыздар. Мінекей, жартылайған ашып алыңыздар, сосын міндетті түрде ыстық клейден жағып жіберіңіздер.
прямо қатты жабысып қалғандай. Енді осыны дәл ортасына осылай әкеп, осыны жапсырамыз. Мінекей. Енді осыны толығымен жабысып шығамыз. Қазір мен қарап жүрейін, түзу жабысты ма? Енді осыны ашып, жапсырамыз. Бас жағына қазір үкіні жапсыратын боламыз. Сондықтан да әзірге әлі бас жағын жапсыруға асықпаңыздар. Содан кейін шетіне стразылармен әдемілеп жібересіздер, жақсы ма? Енді әдемілеу жағын қалай әдемілегілеріңіз келеді, ол уже өз еріктеріңізде. Енді қазірна бас жағына үкіні жапсырып жіберем. Ал қыздар, қараңыздар, мына жерге үкісі жабысқандықтан мен мына сөзді тұсаукесер дегенді жапсырмайтын болдым. Себебі көрдіңіздер ме, үкінің астында қалып кетеді. Сондықтан да бұны алып тастаймын. Оны енді жапсырмау өз еріктеріңізде, я. Сондықтан да менде көрінбейтін болғандықтан мен жапсырмаймын. Енді қазірні астына, үстіне және астына осы лентаны жапсырып шығамын. Сіздерде қандай лента бар, соны жапсырып аласыздар. Ал мінекей қыздар, қоржынымыз толығымен дайын болды. Қараңыздар, қандай әдемі, нежный қоржын болып шықты. Дәл осындай қоржынды кез келген мерейтойға арнап жасай аласыздар. Тек осы жердегі суреттерді ауыстырсаңыздар болды. Мына жерге де өзіңіз қалаған заттарды, қалаған фурнитураларды жапсырай аласыздар. Өздеріңіздің ой еріктеріңізге қартай. Жаңа мен сіздерге көрсеттім ғой, астын қалай жапсыруды, е? Солайынан барлығын ыстық кілеге тек жапсырып шығасыздар. Мінекей мына жерге қыз жапсырылды ғой. Соны мен дәл осындай стразымен осылайынан шеттерін контурлап шықтым. Себебі әдемі болсын деп, және де мына суретіміз нық тұрсын деп. Содан кейін үстіне басқасын жапсырғаным, мынандай стразымен де өзімде бітіп қапты. Сондықтан да осындай әдемі жылтыр лентаны жапсырдым. Я, қараңыздар, әдемі болады. Дәлме дәл келеді. Ортасын барлығын дәл табуды осылайынан үйренетін боласыздар. Мінекей қараңыздар, ашқан кезде іші қандай сыйымды. 15-16 адамға қоржынды толығымен сыйдырып апара алатын боласыздар. Осыны жасап үйренсеңіздер. Осы арқылы өзіңіздің бизнесіңізді де бастасаңыз болады. Қоржынмен айналысасыз ба? Ол қоржынға осындай топтаманы да кез келген түсінен қоса аласыздар. Сондықтан да білім пайдалы болса, менімен болыңыздар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған өнерлі ана келесі сабақта кездескенше.